Я люблю тебя. Ай, шіркін ай, керемет айтады. Сәлеметсіз бе, құрметті каналдың тұрақты жазушылар, а также нечаянно келген қонақтар. Егер қаласаңыз, осы каналға тұрақты жазылушы болыңыз. Осы мүдірмей сөйлеу қиын, то есть говорить без запинки. Ашусыз, орысша сөйлеу бастаймын. Сегодня хочу, чтобы вы просмотрели замечательный тост на казахском языке. Сізге ұнаса, лайк белгі салу керек. Қош сау болыңыз. Құрметті қауым, бүгін бәріміз үшін қуанышты күн. Әсіресе жас жұбайлардың ата-анасы үшін ерекше күн. Жастар бір-бірімен жарасып, отау құрмақ болған екен. Жас отаудың шаңырағы биік болсын, керегесі кең болсын. Ал келін, бағың ашылсын, айналайын. Ата-ананың үйінен ата-ененің үйіне кетіп бара жатырсың. Қадамың құтты болсын. Ал інім, басына қонған бақыттың келін екеуің ұзақ, тату-тәтті өмір сүріңдер. Үлгілі отбасы болыңдар. Бір-біріне деген махаббат пен құрметтерің өмір бойы жалғассын. Құрметті құдалар, бүгін сіздер аяулы қыздарыңыз ұядан ұшырып отырсыздар. Қыздарыңыз бақытты болсын, сыйлы келін, аяулы ана атансын. Құда мың жылдық деген сыйластығымыз мың жылдай ұзақ болсын.